Орал өңірінде тұратын бірінші топтағы мүгедек Арман Айтбаев туралы біз өткен хабарларымыздың бірінде айтқан едік. Ол үйінің бір бұрышын шеберханаға айналдырып, теріден түрлі бұйымдар тігеді. Бір жыл ішінде кемтар жанның бастаған ісі не болды? Аймақтағы тілшіміз Арманға арнайы барып, жағдайымен танысып қайтты. Мынау бір жыл бұрынғы көрініс. Шағын бөлмеге Арманның өзі ғана сыйса, тапсырыс берушілер дәлізде тұрады. Сонда ол шеберханашу арманым деп еді. Одан бері бір жыл өтті. Жағдай өзгерді. Арманға облыстық кәсіпкерлер палатасының қолдауымен шеберхана салынды. Ал ауыл әкімшілігі ғимаратқа жарық пен газ өткізіп, есік пен терезе орнатып берді. Қазір шеберханада қайнаған қызу жұмыс. Қызмет түрі кеңейді қазір енді. Сумка жасаймын, қажақай жасаймын, домбыраға чехол тігемін, ремень жасаймын, кімге не керек, цех ашқасын, енді жұмысым кішкене көбейіп жатыр. Арман табандылықтың арқасында арманына жетті. Тынбай еңбектенді, шаршадым, мүгедекпін демеді. Мүмкіндігі шектеулі жандар арасындағы түрлі байқау мен көрмелерге де белсене қатысты. Ерінбе өрек, алға талпыну өрек енді. Ауырам деп енді жатқаннан ол ештеме болмайды ғой енді. Мемлекеттің қолдауынан көріп отырық. Осындай мен сияқты кісілерге енді самғыларын айтатын ерінбей жұмыс істесе, айтуыр үкімет көмектеседі. Ауыл арасында арманның шебер атанған Арман Айтбаевтың ендігі мақсаты кәсіби мамандық алып, өз ісіне жастар мен өзі тәрізді кембағал жандарды үйрету. Рауан Дели, Қайырбек Ерболатұлы, ұлттық арна, Батыс Қазақстан облысы.